Мухаммад Хасан деген ол кісі былайша айтқан кезде өз бетінше ізденуші адам. Ол кісі шейх емес, ғалым емес. Өз бетінше ізденіп, уағыз айтып жүрген адамның бірі. Сол кісі отырып алып, интернетте ноутбугын ашады да, кәдімгі шабытын келтіріп тұрып, бір-екі ауыз сөз сөйлеп уағыз айтып береді. Үйіңде жүрмеңдер, жатпаңдар. Бұл өмір деген Алланың берген бірақ мүмкіншілігі. Осы мүмкіншілік жай кетіп қалмасын. Сендер Шам қаласына барыңдар. Сол жерде джихад болып жатыр. Сендер мұсылмандарға көмектесу келерің керек деген секілді аятпен, хадиспен небір сөздердің бәрін жинап, уағыз айтып береді. Уағыз біткенде қайта ноутбугын жинайды да, өз мемлекетінде тыныш жұмысын істеп, бала-шағасының жанында әдемі болып жүр солар. Өздерінің мемлекеттерінде. Сол уағызын естіп алған кейбір бауырларымыз істейді. Ол мұны шейх айтты, демек осындай екен ғой деп, көптеген осындай жайттарды көріп тұрмыз. Жаңа айтқанымда, демек ол жерде шынымен сондай ма, сондай емес па жайында әлемде мұсылмандардың атынан сөйлейтін ғалымдар бар. Жаңа айтқан шейхтар бар, муфтилар бар. Бұларда әр жылда бірнеше мәрте кездесіп тұрады өздерінің дөңгелек үстелдері бар. Сол жерде бәрі бір ауыздан келісіп отыр, ол жерге бармаңдар деп отыр. Ол жерде сендер ойлағандай Құрандағы аяттардың шарттары табылып тұрған жоқ деп отыр. Оларға бойынсыну жайында Алла Тағала Құран кәрімде фасалу ахли зикри ин кунтум ля таалямун деген аят бар. Сендер әрбір мәселеде өзің мамазыңмен кеңесіп отырыңдар. Әрбір мәселенің өз маманы бар. Басқан кезде тісің ауырса, сен көрінгеннен сұрама, сен стоматологқа баруың керек. Сол маманы оның. Ол стоматолог намаз оқи ма, оқымай ма, сенің шаруаң болмасын. Сен сол маман ретінде кеңесуің керек. Бұл Алланың бұйрығы. Маманнан сұраңдар деді. Осы дін мәселесінде, таяу шығыс мәселесінде өз мамандар бар, діннің атынан сөйлейтін. Солардың сөзіне жүгінсек, олардың бәрі бір ауыздан келісім қабылдап отыр. Ол жерге бармаңыздар деп отыр. Неге? Ол жерде ешқандай діни бір орандататындай діни, солар айтқандай джихадтың ешқандай бір шарттары табылып тұрған жоқ дейді. Ал сондай ғалымдарды тыңдамастан екінші өз бетінше жаңа айтқандай әрекет қылған адамдарды қараса, олар барыңдар деп отыр. Сол үшін бізде жастарды қарау керек. Біз жаңа айтқандай, мені қатты тұру керек деген мәселенің бірі осы. Құранға қатты тұру керек. Құранда не деп жатыр? Өз маманынан сұра деп жатыр. Маманынан сұрасақ барма деп жатыр. Барма, ол жерге керек емес деп жатыр. Ол жерде саяси бір сондай батыстың та басқа жерлердің саяси ойындары жүріп жатыр. Біз бала кезімізде ДНД деген ойын болатын бізде. ДНД ойнайтынбыз. Ол жерде мультфильмдер ғой енді. Сол секілді қазір ол жерде сондай бір ойындар жүріп жатыр, бірақ ол жерде кейіпкерлер тірі адамдар. Мұсылмандар бір-бірімен сондай ойын жүргізіп жатқан осындай саяси адамдар бар. Сол үшін Алланың берген жанын бірлердің саяси құрбаны болып кетуден дініміз қайтарады. Соларда солдай болып кететін болса, ертең Алланың алдында олар жауап береді.